Еліміздің жасампаз бейне блогерлерін анықтайтын бейне бәйге жобасы аяқталды. Осыған орай өткен салтанатты кеште 11 номинация бойынша жеңімпаздар марапатталды. Талантты да талапты жас бейне блогерлермен танымал өнерпаздар қатысқан бәйгеде көптеген еңбек көрерменнің насарына ұсынылды. Солардың ішінде ұлттық арна мен балапан арнасы бар. Соңғысы үздіктер қатарынан көрініп, YouTube желісінің күміс кнопка иегері атанды. Интернетпен көрерменнің жүрегіне жол тапқан танымал бейнеблогерлерді жанкүйерлері есіктен қошеметпен қарсы алды. Осы жерге келген себебім Уфрейм жанкүйерімін. Уфрейм жұмыстары негізі жалпы өздерге жақсы. Бұл байқау халықтың ықыласына бөленіп, өздерін мойындатып үлгерген тапқырлар үшін зор мүмкіндік берді. Олар отандық интернеттің дамуына барынша үлес қосып жүрген талантты азаматтар. Жүлделі орынға ие боламыз деген сеніміміз мол, алайда біз бұл салаға енді келген жас бейне блогерлерге қарсылас емес, біз керісінше оларға барынша қолдау көрсеткіміз келеді. Бұл байқауда қызықты әрі пайдалы бағдарламалармен ерекшеленетін балапан арнасы YouTube-тағы үздік телеарна деп аталды. Еліміздегі жалғыз әрі тұңғыш балалар телеарнасы, оны телеарнадан бөлек YouTube арнасында да мыңдаған көрермендер көреді. Оның куәсі осы соңғы ең үздік деп танылған біздің жаңағы кинотуындымыздың бірі қалған құлақтың өзі 3 миллионға жуық көрермен көрген. Биыл 1500 жұмыстың ішінен тек 65 іріктеліп финалға жіберілді. Сондықтан қазылар жас таланттардың еңбегін барынша әділ бағалады. Справедливости и объективности, но я. Еліміздегі талай өнерлі өреннің тағдырын шешетін болғандықтан барынша әділ болуға тырыстым. Әзірге танымал бола қоймаған бейнеблогерлердің жұмысын қарап шықтық, бірақ шынымен де жасампаз әрі ерекше туындыларға жақтас болдым. Да, есть несколько роликов, которые прям понравились. Бұл жоба жыл сайын дәстүрлі түрде өтпекші. Себебі биыл қатысып, үздіктер қатарына ілікпеген үміткерлер келесі жылы бақ сынаймыз деп отыр. Лаура Қуанышқызы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.